Жетісу облысында 6 жастағы бала 3 айлық қарындасын пышақтап өлтірді. Жан түршігерлік оқиға Жаркентте болған. Ал кішкентай нәрестесінен көз жасып қалған әйел үлкен баласының мұндай қатыгездікке қызғаныштан барғанын айтқан. Панфилов ауданы әкімдігі баспасөз қызметінің мәліметінше қайғылы оқиға тіркелген жанұяда 5 бала тәрбиеленген. Әулетте 4 ұл, 1 қыз болған. Мамандар сөзінше отбасы мүшелерінің барлық назары көптен күткен бүлдіршінге ауған кішкентай ұл қабылдай алмаған болуы мүмкін. Жағдай әйел 6 жастағы баласын 3 айлық нәрестесімен үйде қалдырып өзге ұлдарын мектепке алып кеткенде болған екен. Жаркент қаласында 3 айлық нәрестеге пышақ жарақатын салу фактісі бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталып, қажетті сараптамалар тағайындалды. Қылмыстық істі облыстық полиция департаменті ерекше бақылауға алды. Өзге ақпарат қылмыстық іс жүргізу кодексіне сәйкес жарияланбайды.